Еліміз жасыл экономикаға көшсе, ішкі жалпы өнім 3% өсіп, 500 мың адам жұмыспен қамтылады деп күтілуде. Ал бұл жобаға қатысты атқарылған шаруа қазірдің өзінде аз емес. Күннен қуат алатын электростанциялар салынып, зауыттар мен фабрикалардың жұмысы жаңа бағытталуда. Таза табиғат, саф ауа осыған қол жеткізу үшін Қазақстан 2030 бағдарламасында елбасы ортаны көгалдандыру, өндірістік қалдықтарды залалсыздандыруды сөз еткен. Ал дағдарыстан кейінгі даму кезінде энергетикалық ресурстарды үнемдеу қажеттігі бірнеше рет тілге тиек етілді. Сол себепті президент 2008 жылы ел экономикасын жасыл дәлізге көшіруге байланысты нақты тапсырмалар жүктеп, жоспарларды атады. Необходимо внести конкретные предложения по строительству атомной электростанции в городе Ақтау. Ақтау қаласында атом электростанциясын салу бойынша нақты ұсыныстар енгізу қажет. Үкімет осымен бір мезгілде өзінің күш-жігерін қуат жинақтаушы және экологиялық тазақ технологиялар енгізуге жұмылдыруы тиіс. Электр энергиясын барлық жерде бірдей үнемдеуге біздің кәсіпорындарымыз бен азаматтарымыз әлі кірісе қойған жоқ. Арзан энергияның сарқыла бастағанын ашық айтуға тиіспіз. Аз төлегіміз келсе көп үнемдеу керек. Бұл әркімнің өз қамы болуы қажет. Үкімет осы жұмысты кеңінен қолға алуы тиіс. 2011 жылдың 21 қыркүйегінде Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 66 сессиясында елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев жаһандық экологиялық стратегия мен жасыл көпір серіктестік бағдарламасын ұсынды. Бұл жоба өткен жылдың маусым айында Рио 20 конференциясында қолдау тапты. Когда он в Москве. Ең қызығы елбасы жасыл экономика мәселесін 1992 жылы Мәскеуде қорғаған диссертациясында айтқан болатын. Яғни ол осы еңбек арқылы экономиканың даму жоспарын анықтады. Бүгінде ол іс жүзінде атқарылуда. Қоршаған ортаны қорғау, табиғи ресурстарды тиімді пайдалану, баламалы энергия көздерін табу жасыл экономиканың негізгі қағидаттары. Өндірістік және қатты тұрмыстық қалдықтарды жою мәселесі де осыған кіреді. У многих людей понимание зеленой экономики. Көптеген адамдар жасыл экономика тақырыбын жетік білмейді. Жасыл экономика біздің өміріміздің барлық саласында қолданылады. Мысалы, ауыл шаруашылығы, энергетика, өндірістік қалдықтар. Сол себепті бұл бастама болашаққа деген жарқын көзқарас болып табылады. Жасыл экономикаға көшу уақыт талабы. Елімізде экологиялық жағынан таза, экономикалық тұрғыдан тиімді қуат көзін дамытуға барлық мүмкіндіктер бар. Сондықтан ниет болса, атқарлар шаруа шаш етектен. Айнұр Ақылбай, Данияр Рамазанов, 24 кезет.